Астанада Қазақстанның әлеуметтік жаңғырту жағдайындағы медиация институтының бүгінгі жай-күйі мен болашағы атты тағырыпта ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Жиынның мақсаты Қазақстандағы медиация институтының одан әрі даму жолдарын анықтау. Мамандардың айтуынша, медиация сот жұмысының жеңілдеуіне ықпал етеді. Кәсіби медиаторлардың алдына қойған басты мақсаты кез келген мәселені сотқа жүгінусіз-ақ дауласушы тараптардың барлығына бірдей көзқарас таныта отырып шешу. Медиаторлардың түйіндігі өте зор. Бұны бүгін әлі халқымыз енді қазіргі күні барып атыр, бірақ әлі толығымен жұмыс істейді деп айта алмаймын. Кейін толығымен жұмыс істеп кетеді. Себебі бұл сотқа дейінгі мәселелерді, туатын дауларды сотқа жеткізбей, осы медиатор бітімге келуші. Бұл біздің бұрын ата-бабамызда айтқан, ата-бабамызда болған бұл сондай бір жақсы бітімгершілікке келу, жаңағы ауызбіршілікті қалыптастыратын бір жақсы құбылыс деп айта аламын.